Junior. Эй, ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Нубик, достар. Бүгін біздер Хайдемси дейтін керемет серверде Бедварс ойнайтын боласыңдар. Арна тіркеліңдер. Кеттік, достар. Так, бізде қандай карта екенін өзім де көп ойнамаймын, достар, Бедварсты. Сондықтан көреміз ал. Хайдемсиді, достар, алғаш рет ойнап жатырық, сондықтан так, біздер деген мына жерден біздер деген так, екі железа керек болып тұр бізге. Давай, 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 давай. Болар еді бізге. Так, бізде бір қыз бар екен. Мә, екі қыз бар екен. Мә, саған. А, жоқ, жігіт екен. Жігіт екен, қате. Давай, давай, тез тез жинап. Тез, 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 тез строить ете. Кровать қорғаймыз әлде меч аламыз ба? Қорғауға керек болар. Яғни кроватьты қорғауға. Жынды ма? Кішкене басың ауыратын сияқты ғой да. Қуып жүр ма бірдеме оны? Сындырғысы келіп жүрген сияқты. Жоқ, так, біздерге өже қызылдарды сынды. Давай, ей, кровать қорғаңдар, ей, жындылар. Давай. Қазір тық етіп сындырып кетеді ғой, мешок ау. Давай, кровать қорға. Давай, мешок, не сындырып жатсың? Кетші жолдан. Ой, мешок екен ол. Ей, кетші былай, ё-моё. Қазір мына көтін айырып жіберейін мен ана. Ой, мешок анау. Давай, давай, ей. Ой, ё-моё, біздікілер келең нуб екен. Так, так, бізге келатыр ғой мына. Давай, ана. Ой, мешок, мынау не алған бәле құламайтын. Давай, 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 тез, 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 тез. Уже қызылдарда бір адам қалыпты. Жасылдар мен яғни сарылар қалыппыз біз, жасылдар және де так, анау тайып батыр. Ей, не істеп тұрсың, ё-моё, мына екі қыз деген дым істемейді ғой кәдімгі. Мынау кішкене дым бірдеме істеп жатыр екен әйтеуір дегенде. Кровать қорғап жатыр әйтеуір, шерстьпен болса да басы тиді екен әйтеуір дегенде. Так, біздер мечімізді алып аламыз және де басқа командаға барып кроватын сындырамыз. А, сарылар қалыпты, достар, тек. Давай, тез тез мынаны алып алайық. Және де біздер мына неге строить етейік, яғни железо тез шығу үшін, достар. Қазір біз барамыз. Так, мынаны алып алайық. Так, мынау жетіп қалар деген ойдамын. Так, бізге мына мешок келе жатыр ма? Давай, давай, кел. О, красавчик. Қайтып жүрген красавчик па, красавица екенсің ғой. Так, давай, давай, тез тез строить етейік мына неге. Келмей тұрғанда тез тез мына нені алып алайық. Так, мына жерде, ой, осылай екен ғой. Давай, осылай, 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 осылай. Так, енді так, изи болайын деп тұр, достар. Смело лайктарыңды басыңдар. Так, о, мына жерде 10 алмаз жиналып қалыпты. Давай, осылай. Кеттік, енді базамызға қайтайық. Так, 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 мына жерде. О, красавчик, красавица екенсің ғой, иә, красавица мына жерде кроватьты жақсы етіп қорғап қойыпты. Сындырып кетеді ғой. Так, бізге деген улучшить ету керек. Ой, орысша дұрыс біле бермейміз, сондықтан так, мынау ма еді? Так, железо тез шығатыннан тез шығатындай қылдырайық. Так, 5 голд керек болады бізге. Эмерланд, эмерланд па? Ой, изумруд екен ғой. Так, мына жерден енді бізде золото шығады. Ой, так, бізге адам келе жатқан жоқ па? Ой, бірдеме сезген сияқты, мына біздің адам екен ғой. Так, жинап жинап алып алайық. Және де біздер, так, бізге келатыр ма? Өзіміздің адамдарымыз екен. Давай, давай. Ой, сарыларда біреу қалыпты, достар, бәрі шығып кеткен сияқты. Достар, ема, қыздар красавица екен, мына қыздар бар ғой, ема. Кәдімгі, мә, ұтып кеттік, достар, ема, достар. Осымен менің видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса лайк басыңыздар. Осы каткада енді қыздар тащить етіп тастады. Давайте, достар, аман болыңыздар.